Орталық сайлау комиссиясы президенттік сайлаудың алдын ала нәтижесін жариялады. Сайлау нәтижесі бірер сағат бұрын ғана белгілі болды. Ресми мәлімет бойынша Қасым-Жомарт Тоқаев сайлауда 70.176, Әміржан Қосанов 16.102, Дания Еспаева 5.12, Жамбыл Ахметбеков 1.182, Төлеутай Рахымбеков 3.12, Амангелді Таспеков 2.107, Сәдібек Түгел болса 0.192 дауыс жинаған. Айта кетейін, соңғы мәлімет бойынша дауыс беруге елдегі сайлаушылардың 77.4% қатысқан, олардың ішінде Ақмола облысы бойынша 84.4%, Ақтөбе облысы бойынша 84.9%, Алматы облысы бойынша 89%, Атырау облысы 71.2%, Шығыс Қазақстан облысы бойынша 84.9%, Жамбыл облысы бойынша 81.3%, Батыс Қазақстанда 66.3%, Қарағанды облысы бойынша 77.3%, Қызылорда облысы 81.6%, Қостанай облысы бойынша 84.1%, Маңғыстау облысы 68.9%, Павлодар облысы бойынша 81.2%, Солтүстік Қазақстанда 79.8%, Түркістан облысы бойынша 84.8%, Нұр-Сұлтан қаласында 68.9%, Алматы қаласы бойынша 52.2%, Шымкент қаласы бойынша 67.6% дауыс берген.